жүрек аускультациясының 5 нүктесі бар. Бірінші нүкте жүрек түрткісіне сәйкес келеді. Ол 5-ші қабырға аралықта бұғана орта сызығынан ішке 1 см жерде орналасады. Бұл жерден митральды клапанды тыңдаймыз. Екінші нүкте оң жақ парастернальды сызық бойымен 2-ші қабырға аралықта орналасады. Ол жерден аорталық клапан тыңдаймыз. Үшінші нүкте сол жақ парастернальды сызықпен 2-ші қабырғалықта орналасқан өкпе сабауы. Төртінші нүкте темсер тәрізді өсіндінің негізінен 3 жармалы клапанды тыңдаймыз. Және соңғы 5-ші сол жақ кеудеде 3-ші қабырға аралықта орналасқан қолқаның қосымша нүктесі Боткина әрбі.